Армысыздар, құрметті әріптестер, оқырмандар. Қазақтың данагөй биі Төле би Әлібекұлының туғанына 360 жыл толуына орай қазақтың данагөй абыз тақырыбындағы әдеби кешке қош келіпсіздер. Төле би қазіргі Жамбыл облысындағы Шу өзенінің жағасында Жайсаң жайлауында дүниеге келген. 1756 жылы Шымкент облысы Ленгер ауданының Ақбұрқан ордасында қайтыс болған. Қазақтың қоғам қайраткері атағы, жер жарған шешен, ұлы жүздің бас биі, жеті жарқыны жасаушылардың бірі, Құдайберді әулетінің өкілі болып табылатын Әлібекұлы Төле би биге дейін ешкімде бай болмаған. Төле бидің ата-аналары қарапайым шаруалар екен. Төле би өз халқының шешендік поэтикалық өнерінің дәстүрлерін жастайынан бойына сіңіріп өскен зерделі сауатты адам болған. 15-20 жасынан билердің бас қосқан жиналысына қатысып өзінің әділдігі мен шешендігін өнер арқасында таныла бастайды.